Семейде қазақ күресінен 10-шы Азия чемпионаты өтті. Құрлықтың 17 елінен 80-нен астам балуан жинаған біріншілікте екінші құраммен белдескен жерлестеріміз басым түсті. 55 келіде Қуат Бекбаев, 60 келі салмақта Абзал Арыстанбек Азия чемпионы атанды. Нұржан Жұмажан мен Бегімхан Әділбеков те құрлық бәсекесінде топ жарды. Ауыр салмақтарда Мереке Тұраш, Байбат Сейтен және Айбек Нұғымаров жеңіске жетті. Азия чемпионатында тұңғыш рет бұрымды балуандар да кілемге шықты. Төрт салмақта қазақ қыздары жүлдені өзара бөлісті. Қазір мысалы біздер жарыстырды Қытайда өткіздік, Индияда өткіздік, Бразилияда өткіздік, Қырғызстанда өткіздік, жаңағы Ресейде өткіздік, Монголияда өткіздік. Біз мынау бүкіл әлемді жағалап сөйтіп Африканың жарысында өткізіп келдік. Ол жақта да күрес ашып, семинар өткізіп, тренерлер дайындадық.